жакшылык баалык караушулар, эфирде карашай ширкеш өкмөт телерадиокомпаниядын огай бөлүгү. Беремиз соңку кабарларды. Соңку кабарларыбызды кыска билдирүүлөрдөн баштайбыз. Москвада ВДНХ'ның көрсетулер бөлігінде алтын күз деп аталынған 16-шы салы Россиялық ауыл хозяйствосы өнерлерінің бағысланған көрсету ашылды. Біздің республиканың экспозициясына ершілік, малшылық банкарлайтаған еңде ұлы предприятиелер кіргенлер. Оларды қарамаға Россияның правительствосының басшысы Дмитрий Медведев, ем ауыл хозяйства министрі Николай Федоров кіргенелер. Қараша Шеркеш жұртының агропромышленностының алдыға үрлену уақында қонақларға республиканың басшысы Рашид Темрезов хабарлады. Ол Дмитрий Медведевтің есін екі проектке бұрды. Ол Россияда ең олылардың бірісі Южный агрокомбинатты модернизациялау М-Квест Адеп аталынған еп-эм-трикотаж кейімлерді әзірлейтіңі фабрикаларының құрылысының проекті болады. Қараша Шеркеш Республикасының бас қаласы Шеркесте орнасқан оқытушылардың білімлерін өстіру институтының құлықшылары үртімізді яшайтаған мүлетлердің тілдерінде республикамыздың ортақ білімлендіру мектептері үшін яңғы кітапларды әзірледілер. Ноғай тілінде әліппе әм язу үлгілері 4 класс үшін кітап, абаза тілінде 8 класс үшін грамматика, әм 6 класс үшін адабият, қарашай тілінде 7-8 класслар үшін адабият, Шеркеш тілінде 2, әм 4-ші класс үшін туған тілі бойынша кітаплар шығарылаяқтар. Біз мектептер үшін кітапларды 3-ші жыл шығар тұрамыз. Сосы кітаплар Майкоптың Гюх полиграф типографиясында баспалынаяқтар. Халқымыздың зегенлі құлық сүйер сұлу қызы Ралина Кутланбетова басшылайтаған Астраханьның Эверест бию театры Башкир биюының байық телеконкурсында бірінші барғылы орынға тиесілі болды. Сонымен біргесіне тенеунлерде Астраханьның Аркадия маданият сарайында Кавказ халқыларының яңы бию театрының презентациялау озды. Сосы проекттің авторы яс ұстахи хореограф Ралина Кутланбетова болады. Ралина Альбертовна Тулпар Милет биюлері ансамблін М. Джамаль балалар модель агентствасын түзгон. Бүгінлерде сол коллектив тек Астраханьда туыл саулы қыралымызда өз өнершілікілері мен белгілі болғанлар. Кавказ халқыларының яңы бию театрының презентациялауына халқылар ара әм саулы россиялық конкурсларының дипломатлары әм лауреатлары елған әділер. Мектептен алдыңғы білімлендіру саулай системадың манелі кесегі болады. Біздің үртіміздің балаларына баслапқа білімлерді толысынша ем сапатлы әті берер үшін республикамызда яңғы бала баулар ашыладылар. Көп ерлерді ескі меканлар яңғыртыладылар. Сөзді Алимат Матакаева бардырады. Еркин халқ ауылының орталығындағы күпелек деп аталған балалар бауы 1991 жылдан алып әрекетлейді. Бүгінге оны 96 бала оқылайды. Баудың ең икон сұрауы болып, көп заманның бойында оның төбесінің ағатағаны тұрды. Әміне текне өнерді бөсілер бажарылдылар. 2010 жылда біздің бала бауымыздың төбесі ауыстырылған еді. Ама 2013 жылдан бертілі біздің төбеміз ағады. Бек қиландық. Узған елді сөйлі біздің бала бауымыздың төбесін, біздің глава районымыздың Керейтов Энвер Рамазанович амалар тауып төбемізді ауыстырған. Бек разымыз балалар елі. Икон сау бол айтқым келеді біздің балалардың ата-аналарына қосылысып біздің бала бауымыздың терезелерін ауыстырғанына, ару пластиковый терезелер салдырғанлар. Бұл 12 терезе ата-аналардың арқасымен салғамыз. Біздің құралымызда әрбір балада сапатлы баслапқа білімлер алмаға правасы бар. Оны шынтылайына да сапатлы етер үшін тек педагоглардың білімлері аз. Сәби оқылайтаған бала баудың меканы да әлігі заманға келісілі болма керек. Бұлтырдан бертілі балардың бауында төбесі аға танет, балар қилана танет. Бұл со сорауымыз шешілді. Икон разылығымызды білдіріміз келеді Энвер Рамазанович Керейтовқа. Ата-аналардан мына бауына келетін балалардың. Мында құры еркін халықтың балалары келмейді. Біз Шавазанынан келеміз мында. Мына балалардың бауының төбесі бұйыл етілінді. Ендігісі балаларымыздың тынышылымыз. Сөйлігі заманда күпелек балалар бауында соңы ремонт құлықлар бардырыладылар. Оғада қарамай, бау тоқталықсыз ұслеп келеді. Мұнда 4 күп әрекетлейді. Оларға балалар 2 ясынан келіп басылайдылар. Еркін халқта шерет бенде сұраулар тұрмайдылар. Заманлары етсе, әр кішке яшаушы бауды өкіліана атаналар шекленмейділер. Алимат Матакаева, Рашид Токов, соңы хабарлар.
Сосы күнлерді үкіметіміз атақлы шайыр Михаил Юрьевич Лермонтовтың 200 еллығын белгілейді. Оның асарлары бүгінгі яшауда орын бар. Лермонтовтың язғанлары әлігі Ямағат арасында да манелігін йоймаған. Тіне өнлерден Ноғайдың зейінлі шайыры Фарида Сидахметова оның бір неше шығармаларын Ноғай тіліне аударған. Лермонтов мені 200 ел артта туған болса да, о, бізім яшауға, оның асарлары бізім яшауға бүгінді бек келіседілер. Белкі о, бүгін яшандай болып көрінеділер. Не десе, оның асарларында мені ол шайыр, есірлікке түседі, сол тұтнақта болады, ызғар тамлар оның яшауын тар етеділер деген затпен көңілмен язылған затлар. Белкі ол сол заманда, шынтысымында сол есірлікте тұтнақта болған болса, бүгінгі заманда тек шайыр туыл, әркім әдемді сосы яшаудың, бақтының естірлері боламыз біз бәрімізді. Егер бүгін бізде патша ең, ама яшау амалларына, яшау әліне естір боламыз. Емі соның үшін, оның әрбір ятлауын қайсысын қарасаңды, бүгінгі заманыла бек келісілі болып сезеді. Емі Кавказға қарамы. Қайтып ол Кавказды сүйген, қаптауларын сүйген. Емі Кавказ адемге ол йоғардан туыл, оның өзінің аданасына, өзінің юқ елдасына қарандай етіп қарайды, сыйлайды, ем сол затты өзінің асарларында беркітеді. Не десе, мені бүгінгі заманда да Кавказда тынышлық йоқ. Бек, яшау қиын, қайғылы, қайғылар көп, қан төгісілер боладылар. Ем сосы қауғаға қарасыманды. Бүгін яшағандай, ем со Кавказ халқыларды сөйтіп, бір кепке келістіріп, бір есірлікті тұтпа ярамайды. Оларға еркінлік бермей керек, ама оларды мұны басқа халқыларда етіп, бірде етіп сыйлама керек деп, ол мұны беркіткені бүгінгі заманға да бізім келісілі. Сосы оның ятлаулары, мұны түнеуін, тек түнеуін язғандай болып сезіледілер. Ем өзінің соңғы ятлауларының бірісінде мұны «Наедине с тобою, брат, хотел бы я побыть», деп язады. О, мені тезден мен өлермін деген со сезім, оның еруіні белгі тынышлық бермен болар. Ем со сыдраларында, мені қайтып біз өзіміздің юқларымыз ақында қайғырамыз. Мені мен бұды неден кезсем, кім мен артынан елар деген сезім, мұны сөйтіп язады. «Атам-анам бұды неда сау болмас сеземін. Сау болсалар қайғырғанға өзім қайғырамын, сақламасын мені олар, қайтпасқа барамын. Бір қоңсы қыз яша еді, көп заман өтті, ешті мені ұмытқан болар, қысқа қысметті. Өлгенімді оға сен айт, ясырмай түзін, бос еректі қайғы тумас, қайғырғаны сыңар көз яс, көрерсің өзің». Яңғыларда салой қыралымызда кен кепті өзлерінің кеспілі байрамларын оқытушылар бергіледілер. Сол байрамға аталып, Икон Халқауының маданият үйінде де кешілік өтті. Оның ақында Алимат Матакаеван сюжетінде. Оқытушының кеспісі дүниеде ең сыйлы кеспідің бірісі деп саналады. Оқу білім берген оқытушылар бағаларман тек сұлықпан тұл, айырек, елулықпан, яшауа қарасман бөлсөйділер. Елі сұл оқытушылардың барысы деп бұл көне күн халқауының маданият үйінде құтылау сөздерге тиісті етілінділер. Ауылдың тамадасының кебінде оқытушыларға бірінші сөзін Икон Халқ муниципал түзілісінің басшысы Беслан Китаев қаратты. Бүгін біз күнімізді бағысламыз келеді біздің сыйлы оқытушыларымызға. Бізге ор біргесек ярдан балалай етіп келеділер, бізді оқытадылар, тура елға саладылар, санап үйретеділер. Біз со бүгінгі күнімізді орды сыйлағымыз келеді, ордыға саулай мұратларымыз бүгінгі күн соғыр үшін саулай. Біз бұн жиылғамыз біздің бағалы оқытушыларымыздың кешілігіне. Біз оқытушыларсыз, біз бір білімді білікті өк, олар болмамыса, біздің балаларымызда болсын, өзімізде олайық. Соларға үйкен асыпты тілеймен ярла, үйкен сауырлықты тілеймен соларға, көп яшауды тілеймен соларға. Оқытушыларға үйрек түвінен шыққан сөздер айтылдылар, терең мүсіреу білдірілді. Өз үстілерінде басқаланғанларға көп еллық намысыл әрекетлер үшін Ноғай муниципал районының сыйы грамоталарды берілділер. Яқшылықтарыңыз на дүнияда көп болсын, ендігі келік байрамға ойнап күліп етіңіз. Ару игі тыңлаулы оқушыларыңыз көп болсын. Әрдайымда сіздің құлығыңыз
югары белгілерге тиісілі осын. Яқшылық сізің айеліңізге, арбырыңызге. Насып наумет, бізім икон халқ ауыл мектебі әрдайымда ару сөзбен айтырылған, сол айтырылған югары не сөзіміз халқарада енді де югары болып барсын. Насып наумет салайыңызға да. Кешіліктің барысында сыйлы оқытушыларға өз өнершіліклерін Ноғай районының ершілары ем бағалар ансамбілер сауғаладылар. Кешіліктің ұйғынлаушылары сүйіклі оқытушылардың көңілеріне етпе шалыстылар, ем сөзсізді өз мұратларына еттілер. Бүйлер ем ерлар, құтылаулар ем шешекейлер, бұын бар затта тек оларға әділер. Алимат Матакаева, Рашид Токов, соңғы хабарлар. Бұл күнлерде Қараша Жеркеш кітап баспасында айтулы Абаза шайыр, республиканың халық шайыры Кирим Мықцедің «Язған асарларының үшінші топламасы» дүния көрді. Бұл кітап ұлы шайырының 65 жылдық мерекесіне қаратылып шығарылған. Толы хабар Фарида Сейдахметованың репортажында. «Юрегім ұрып арыды, тек болды деп кім айтты? Дүния ауырыды. Бүгін өлме ерте әлі, қара ерге кіріп, сізді таслама ерте», деп язған Кирим Мықце. Не десе, о әлді көп зат айтпа, язба, үлгірмеу керек еді. Яшаған болса, бұл асарлар тек үш топламға сыймас еділер. Республикадың халқылар ара қатынасулар ем баспа министрінің орынбасары Ислам Хобиев, Салай Абаза халқын ем бірінші сыдырада Кирим Мықцедің қызы Алесяды бұл кітаптың дүния көруімен құтылады. Спасибо, я хочу еще раз сказать общественной организации «Лашара», что они взяли на себя и издали эту книгу. И также хотел бы сказать всем людям, которые в этом приняли участие, слова благодарности. Ну и пожелать Олесе, чтобы она продолжила ту работу, ту миссию, что делал Кирим Леонидович, чтобы его творчество не прекращалось. Бұл кітаптың қол язбасы көптен ерте әзірленген еді, ама оның шығаяқ күні әлде 12 елға созылды. Айрым разылық сөздер үш топланының түзушісі Петр Чекаловқа, оның рецензенті Сергей Пазовқа, Алашара ямағатшылықтың әрекетшілеріне айтылдылар. Бірінші топлам 2009 елді, екіншісі 12-сінде, үшіншісі болса, мені сөйлі яңы шығып тұры. Сам Кирим Леонидович считал, что достойным абазинского читателя является только то, что он издал отдельными книгами, только те произведения, которые он выпустил сам в виде книг. И основу этих томов, естественно, составляет 8 поэтических книг, которые он составил. При подготовке рукописи мы исходили из того, что все, что вышло из-под пера Кирима Леонидовича, достойно того, чтобы увидел свет. Егер бірінші екі топламға Кирим Мықцедің ятлаулары кірген болсалар, үшіншіге оның толы яшау ақынды мақала, тептерінен үзіклер, емтүрлі баспа амаларына берген интервьюлері кіргенлер. Кирим Мықцедің язған мақалалары да айрым орынды мұнда тұтадылар. Олардың ішінде еңде мәнелісі деп, редколлегия Абхазияда болған қауға ақында язылған затлар деп белгілейді. Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, соңғы хабарлар. Киік айының 28-нен алып, Қазан айының 4-не дейін Түркия үкіметінің Стамбул қаласында халқылар ара ярасықлық конкурс озды. Аштрахан қаласынан Ноғай қызалығы Алина Абдуразакова маламада қатынасып, барысынен де игі болып, дүниядың біргізінші кішкей сылуы деген жоғаратқа тиісленді. Конкурста бірнеше адымды өтпегі керек болды. Татымлық кешілігінде Арина туған ері қаласы ақында ятлау оқыды. Екінші төрешілерге интервью беріп, экологиялық проектімен таныстырды. Гүл сұлуы деген конкурста Арина Абдуразакова елғанларды Ноғай мүлетінің киімімен таныстырды. Ноғай қызалақ бірінші байры борышларды ерлі толтырып, Россияның сыйын етімісілі яқлап дүниядың бірінші кішкей сұлуы деген атын иесі болды. Түнеулерде ол еңгушідің коронасын алып, өз қаралына қайтқан. Білдіру белгі өз беруін бітірді. Келек кеймет тек яқшы хабарларда кесін. Яқшылықпен қалыңыз.